Doğaz. Sivas. Jede. Alda. Es. Dör. Üç. Yeke. Үмітіне соға, саған бақыт тіле. Сүйген жүрек, сағынған жылаған. Жүрсін деп дін аман, Тәңірден сұраған. Кешір достар, ұлттық арнада сәлем Қазақстан! Бүгінгі кешіміздің қонағы Мадина Садуақасова! Неттір? Түф, не деген хабарлау болды мынау, Данияр? Шошып кеткен жоқсыз ба, Мадина ханым? Жоқ, үйрендім мен. Көрермендер, бүгін міне сырдың сұлу қызы, сылқым қызы, қылықты қызы Мадина сіздерге көп деген тосын сый дайындап келді. Енді Мадинаның тек қана әнші емес, психолог екенін білеміз, е? Сондықтан да тек қана бүгінгі кеште ән тыңдамай, психология тақырыбында қозға өтуіміз мүмкін. Сондықтан да құрметті Мадина ханым, бүгінгі кешімізге қош келдіңіз. Сіздің концертіңіз бүгін ойдағыдай өтсін. Біз концертімізді бастаймыз.
Сүйікті жобаларының бірі, сүйіктің жобасы. Сәлем, Қазақстан концертінде сіздермен жолыққаныма мен өте-өте қуаныштымын. Рахмет, Мадина. Сәлем, Қазақстан жобасы несімен ерекшеленеді? Өйткені бұл концертте, бұл кеште әнші мен көрерменнің ешқандай байланысы үзілмейді. Тығыз байланысты. Ал енді менің бірінші тілегім бүгінгі осы кешіміз, кездесуіміз ерекше ашық, еркін, көңілді әрі жыл өтсе екен. Көп рахмет сіздерге. Барлығы сіздің әндеріңізді тыңдайтын, сізді сүйіп, жақсы көретін өзіңіздің көрермендеріңіз. Енді сізбен бірге бүгінгі міне концертті жүргізетін жүргізушілерді таныстыра өтейін. Олжас Сырымбай мен Данияр Жұмаділдің ортасында тұрған мен Ерке Есмахан. Ал сахна төрінде Мадина Садуақасов. Қошеметтеріңіз болса, Мадинаның әсем әндері тек сіздер үшін. Жұлдызым ән. Сіздерге арналсын бұл ән. Ән арман, жұлдызым, кәнеге естілмейсіздер. Көңілдек. Астана, Қазақстан. Рахмет. Бұл соңғы әндерімнің бір болатын, репертуарымдағы жаңадан басылған. Орындайтын әнім қызылордалық композитор, сазгер Серік Сыздықовтың әні «Қайда сезім? Сезім қайда?» Sağımış gül bak, şu
Көп рахмет. Келесі, келесі тыңдайтын әндеріңіз. Жүрегіме бағынбаймын дегенін. Негізі бұл әнді мен тұрмысқа шықпай тұрып шығарған әнім. Менің жолдасым білмеймін неге екен бұл әнді жақсы көрмейді. Бұл әнге мен тіпті клипте түсіріп қойған болатынмын. Бірақ білмеймін. Бұл әнге, қызғаныш бар енді осы әнге. Білмеймін неге екен, бірақ енді сіздер қазір мүмкін тыңдап түсінетін шығарсыздар. Мүмкін сөзінде бар шығар, мүмкін әуенінде бар шығар, мүмкін сол образда бар шығар. Бұл бірақ жай ғана ән. Жүрегіме бағынбаймын. Қабыл алыңыздар. Қошеметтеріңіз сәлем Қазақстанда Мадина Сатуақасова. Көп рахмет. Көп рахмет. Керемет. Қошеметтеріңізді аямай отырсаңыздар. Өйткені осы залда көріп тұрсам, нәзік жанды қыздар өте көп екен. Негізі Мадинаның репертуарындағы көп әндер қыздарға, сондай махаббатқа арналатын болып келеді, иә? Дұрыс айтасың, Ерке. Сондықтан да бізге
Яғни жігіттерге Мадина ханымның өлеңдерін айту кішкене қиында, өткені жараспайды. Барлығы қыздар жайлы, нәзікті өлеңдердің барлығы. Біз айтсақ жараспайды жігіттер. Иә, Мадина, сіздің даусыңыз андай жіңішке де, деген андай, сондай күшті, нәзік. А жігіттерге қарап отсақ, жігіттер қосылмай жатыр. Жарайды, енді мына жерде екі жігіт. Сол сіздің репертуарыңыздағы әдемі әндерді ер жігіттердің бір сондай ер жігіттер тыңдайтын қылып басқа дауыспен айтып береміз деп отыр. Тыңдаймыз ба, Мадина? Жігітше. Көрейік. Тыңдайық, иә? Жоқ. Міне. Сүйген жүрек. Сүйген жүрек. Өмірдегі тірек. Өмірдегі тірек. Күні-түні соғар. Саған бақыт тілек, тілек, тілек. Сүйген жүрек. Ура, ура, ура. Сағынған жалаған. Жүрсін деп тыңдаған. Жігіттерге ұнай ма? Ұнаса шапалақ ұрсыншы. Тәңірден сұраған. Мадина ханым, мына жігіттердің орындауында қыздар түгілі жігіттер тыңдамайды, иә? Мына жерде бір-екі жігіт шығып кетті. Қайда кетті? Қайтып келсін деген айтпаймыз, иә? Бәрекелді. Солай нәзік болып қала бересің. Қарсы залдағы көрермендерден бөлек, Астананың тұрғындарынан біраз сұрақ қойып, сіз туралы мағлұмат жинаған болатынбыз. Сәлем Қазақстанда 5 сұрақ айдары. Қызылорда, Оренбург. Солтүстік жақ болары, білмеймін. Қызылордадан. Ақтау қаласында. Қызылорда облысында. Париж. Режиссер. Футболшы. Прокуратурда. Футболшы. Бизнеспен айналысады. Енді естігеніміз ғой, телеарнада істейді деп естігеніміз. Режиссер, жолдасы, қателеспесем режиссер. Ғарышкер. Жұлдыз дінде. Сүйген жүрек. Бөлімден бәрін ұнатамын. Махаббат назы, қателеспесем. Ғашық жүрек. Ақмаржан. Боз бала әні. Жылайды жапырақ. Қайтейін тебіреніп жатса жаны. Әсел Сағатов. Баян Тәте. Баян Сетаева. Айгүл Иманбаева. Айгүл Иманбаева мен де көп көрім ғой бірге жүргенде. Айнұр Исимбаева. Қарақат Абелдина. Өнерде ең жақын құрбысы Қарақат Абелдина. Наверное, Инстаграмда отырады. Кино көреді. Спортпен шұғылданамын деп ойлаймын. Елен қазір менше көбінесе баласын аралап жатқан шығар. Енді тұрмысқа шыққаннан кейін күйеуімен айлансын. Фитнеспен. Мен балалары бар, баласымен көп көңіл бөледі деп ойлаймын балаларым. Әрбір қыздар сияқты шығар. Карта ойнайтын шығар. Керемет. Карта ойнайсыз ба негізі? Көп рахмет. А? Жоқ, жоқ. Карта ойнамайсыз, иә? Ойнамаймын. Шынымды айтайын. Не деген қызықты жауаптар болды. Ойламаған, күтпеген. Негізі сіз Алматы қаласында туылып, жаңа Қызылорда қаласында өстіңіз, иә? Өстіңіз. Енді неге Париж деп? Мүмкін сіз шыны керек Париж қаласынан, иә? Сол жерде туып өскенсіз ба? Қалай болды? Немесе Қызылорданың қасында бір Париж деген ауыл бар ма? Мүмкін жаңағы жігітке біздің Қызылорда Париж болып көрінген шығар. Келеді ол негізі. Біздің өзіміздің сондай башнямыз бар Қызылордада. Содан шығар. Не де болса өзіміздің қазақтың әдемі сұлу қызы Қызылордадан шыққан. Қайдағы Париж? Иә, бір басым деп қойыңыздар. Негізі маған жаңағы бір сұрақтың жауабы қызық болған. Жолдасыңыз сіздің ғарышкер дейді. Негізі қазіргі таңда, қазіргі заманда көрерменнен жалпы халықтан ештеңе жасырамайсың. Барлығын біліп тұрады. Мен жаңағына таңғалып жатырмын ғой, негізі көбісі кәдімгідей барлығын біліп жатыр. Тіпті мен немен бос уақытымда айналысатынымды. Енді карта ойнайды деген дұрыс болған жоқ, енді басқасының барлығы дәл табылды. Менің жолдасым осы
осылай концерттер түсіреді, жобалар түсіреді, ол кісі режиссер, бірақ ғарышкер дегенде мүмкін менімен өмір сүріп, оған өмір космос болып көрінетін шығарсын. Енді көрермендерді көп күттірмей, Мадинаның әсем әндерін тыңдай. Көп-көп рахмет, көп рахмет. Ал енді, қазір мен сахнаға менің ең жақын досымды. Менің достарым көп көп негізі, бірақ ең жақын досымды осы сахнаға шақырғым келеді. Қазақ өнерінің гүлі қазір сахнада. Сіздердің сүйікті әншілеріңіз. Қарақат Абильдина. Қабыл алыңыздар, қарсы алыңыздар.
Қошеметтеріңізбен, қошеметтеріңізбен. Қазақ өнерінің аққуы. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Қарақат Абелдина. Көп-көп рахмет. Сәлем Қазақстан. Ұлттық арнамыздағы осындай керемет жобаға алғаш рет келіп тұрмын. Өте қуаныштымын. Біздің тәуелсіз елде осындай ғажап жобалардың жыл сайын жаңарып түрленіп жатқанына бүгін тамаша өздеріңіздің сүйікті әншілеріңіз Мәдина Садуақасова арналып жатыр екен. Тағы да шын жүрегімнен құттықтаймын өнерін, өзін құрметтеп келдеп қадамдарыңызға Алланың нұры жаусын. Рахмет. Қарақат Абелдина. Қошеметтеріңіз, қош келдіңіз. Қарақат ханым, біз мына жақтамыз. Қай жақтасыз? Мына жақта, жоғары жақта. Бірінші рет келдім ғой енді. Көрдіңіз бе? Сіздің қай жақта тұрғаныңызды да білмей тұрмын. Қош келдіңіз. Сізді енді бір сұрағымыз бар. Мәдина екеуіңіз осындай ән шырқап жүрсе, бірге өмірде де, өнерде де құрбысыздар. Иә. Енді біз түсінгендей, сіз өте жақынсыздар бір-біріңізге. Енді өздеріңіз білетіндей, бір-біріне жақын адамдар, жақын құрбылар бір-бірін
сөзсіз түсінеді дейді. Дәл қазір соны текшеріп көрсек. Мадинаның әндерін жақсы білесіз бе? Сөздерін? Енді барлығының сөзін білмеспін, бірақ әндерін жақсы білесіз. Қазір онда былай істейміз. Қазір Ерке жаңағы Мадинаның танымал әндерін басын бастап береді. Сосын стоп деген кезде сіз өзіңіз жалғастырып кетесіз. Түсінікті ғой, қолымызбен былай көрсетеміз, сіз жалғастырып кетесіз Мадинаның әнін. Жаңағы көрермендер маған көмектесер, иә? Иә. Жақсы. Онда бірінші ән. Сүйген жүрек өмірдегі тірек. Күні түні соғар маған бақыт тілеп. Сүйген жүрек сағынан саған. Солай болу керек е сөзі. Ең бастысы сүйген жүрек. Махаббатта. Керемет. Бұл әнді енді білмейтін қазақ жоқ, және білмейтін осы жерде отырған көрермен жоқ деп ойлаймын. Келесі әнді айтсам. Жүрегіме бағынбаймын. Наранайнам, наранайнам. Сөзім білмеймін енді шын айтайын. Проигрыш кетті, проигрыш. Ең сүйікті әні қандай сіздің Мадинаның? Ең сүйікті әні. Жұлдызды түнде шаттанамын. Қайтеге де беріп жатса жанам. Арайлап атса таңға сыймаймын. Жалғанға жалғыз сыймаймын. Деген сияқты, иә. Қошемет болсын. Ал тағы бір ән. Ренжімеші, ренжімеші. Бұл менің көршімнің әні. Өнердегі тағы да бір жақсы көретін әнші құрбымыздың, досымыздың әні Тамара Асардың Ренжімеші. Енді кішкене тексеріс болған, ренжімеңіз, иә? Жоқ, ешқандай да. Онда енді жаңа Мадинамен бірге қосылып айтқан әндеріңізді, әсем әндеріңізді тыңдадым. Енді өзіңіздің репертуарыңыздан бір әсем әніңіз болса, мына жерден құлақ тұрып тыңдар едік. Әдемі сіздің қызылтып салған әніңізді. Әрине, рахмет. Осындай ғажап күні, шуақты күні өздеріңізбен жүздесіп отырмыз. Арқашанда құрметті көрермен, сіздер біздерге, біз сіздерге риза болып өмір кеше берейік деген ниетпен Бауыржан Өскенбековтің әні сөзі Айнұр Тұрсынбаева. Ризамын саған. Бірге шырқайық. Қалапта
жүректе толы тәттен ағарман жанымыз махаббаттан жаралған болсады бақыт алдан көңілім қалап таққан адал жан жүректе толы тәттен ағарман жанымыз махаббаттан жаралған болсады бақыт алдан болсады бақыт алдан Мадина Садвақасованы ортаға шақырамыз. Қаттырақ, қаттырақ, қаттырақ. Ой, Мадина, қандай әдемісің сен. Керемет. Біздің сізге деген бір кішігірім сұрағымыз бар. Мадина ханым, ән қоржыныңызда қанша ән бар? Шынды айтсам, есептеп көрмеппін. Бір алпыстан асатын шығар. Енді барлық өзіңіздің жаңағы әндерінің сөзін жатқа білесіз ғой. Барлық алпыс барлығандар. Данияр, сен қыз Мадина түгілі, бұл жерде көрермендердің бәрі біледі. Негізі қазір көрермендер Сәлем Қазақстанның ең бір керемет айдары, караоке айдарын күтіп отыр. Осы залдағы көрермендерде, теледидардың ар жағында отырған көрерменде Мадина мен бірге қосылып ән шырқасақ деп армандап отыр. Сәлем Қазақстанда жұлдызды караоке. Енді көрермендер, сөзін дұрыс білмесек, экранға қарап, қосылып айтуға болады. Бірге айтайық. Кеттік. Мен бірге. Барлығымыз бірге.
Қатырақ, қатырақ, қатырақ! Көп-көп рахмет! Міне қарау! Көп рахмет, Сәлем, Қазақстан! Хит-парад кезет сайтында сіздердің берген дауыстарыңыздың нәтижесі бойынша жылдың үздіктерін анықтауды жалғастырамыз. Көрермен кімге көп лүпіл басты екен? Оны да білейік. Кім осы аптада үздік атанды екен? Оны да бірге білейік. Осы аптада 10-шы орында хит шеруіміздің жаңа қатысушысы ол Орда Тау ол. Жауап бер әнінен. Орда тобынан бір саты орналасқан жас топ Лүпіл тобы. Бұл бойжеткен мен бозбаланың сенемін әніне Лүпілді аямаңыздар ағай. Лүпіл тобы 9-шы орын. Ал енді 8-ші сатыда аз уақытта танымал болып кеткен жастардың сүйікті тобы 91. Қайтадан әні ұнап қалса, қайтадан тыңдаңызда, қайтадан дауыс беріңіз. Саған қалай айталам, айтпай қалай жайтабам. Сол алғашқы жалында, жағайықшы қайтадан. Осы аптада хит шеруіміз жаңарып қалды. Қазір сіздердің назарларыңызға үшінші жаңа әнді ұсынамын. Ол Гүлсіңай әні. Жаңабай Өтегеновпен біздің Кенжебек жаңа біліп олар 7-ші орын. Ал Ғаділбек жаңа есімді тамаша әншінің «Сен үшін әні» осы аптада бір сатыға төмен түсті ол мен. Бар болғаны 6-ші орын. Сен үшін шарал жаным деген, сен үшін осы аптада 5-ші орында ол Аллау тобы «Жаным бол» әнімі. Жаным бол, жаным бол, арайлы таң бол, таң бол, таң бол. Қабылым мендегі тілекті жылытқан жүректі. Жалым бол, жалым бол, жалым бол. 4-ші орында тағы бір жігіттерден құралған топ ол «Меломен» тобы «Лаулаймын» әнімен көрермендердің дауысын көптеп жинапты. Мен 4 адам ғой дегенмен. Сен бар жерлерді лаулаймын. Ал енді достар, үздік үштікке де жеттік айтып едім. Мынау 3-ші орында кім екен әзірге мен ғана біліп тұрмын. Қазір айтайын сіздерге. Сонымен осы аптада 3-ші орында ол Серік Ибрагим. Екінші сатыда серіктен көбірек дауыс жинаған ұлы дала баласы Төре Ғали, Төре Әлі. Жүрегім Қазақ әнімен. Төрешті қолдауды тоқтатпаңыздар ағай. Ал енді осы аптаның жеңімпазын атайтын уақытта келіп жетті. Осы аптада 1-ші орынды көрермендер Қайрат Нұртасқа берді әрине. Жаным, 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 қасымда тұрсаңда сағынамын сені, әшімнен тұнсамда ынтызар көңілім ынтығып тұрсада бәрі саптыңсамда сабырлы болсамда оладың шыдамында. Міне бүгінге хит шеруіміз аяқталды. Хит парад кезет сайтына кіріп үздіктерге дауыс беріңіздер. Сіздердің дауыстарыңызды ең көп жинаған ән мен орындаушы сыйлықсыз қалмайды. Жыл соңында үздіктердің үздігін сіз бен біз бірге анықтаймыз.
Ата-аналарымыз аман болсын. Келесен қазақтың халық әні бір бала. Қазақстан бағдарламасының бір ерекшелігі осы концертке келген көрермендер сізге тікелей өзінің сұрақтарын қоя алады. Иә. Тағы да бір ерекшелігі сол сұрақтарға әншілер жауап береді. Сонымен біздің айдарымыз ашық микрофон. Негізі көптеген әншілер бұл айдардан қорқады. Өзіңіз қорқпайсыз ба? Осы сұрақтардан мүмкін. Кез келген сұрақ қояды ғой, Мадина. Тыңдаңыз, бірінші сұрақ. Сәлем, Қазақстан. Сәлем, Мадина. Менің де есімім Мадина.
siz aldabay top men binebayan түсіретін болып би үйреніп жүрдіңіз. Сол би және binebayan қайда? Қайда? Біз көрген жоқпыз. Алдабай топ мен біз расында бір жаңа өте жылдам заманауи ән шығарған болатынбыз. Және де бейнеклип түсіруге әрекет жасап жүрген кезде, дайындалып жүрген кезде мен расында да билеп жүрдім ол кезде. Дайындалып жүрген кезде мен бір өзімнің жақсы бір досымды кездестірдім. Мадина жараспайды саған, деді ол. Шынды айтайын, тура солай айтты. Бір байқаған кезде, бір дайындыққа келген кезде жараспайды саған. Келмей, тура осы би саған жараспайды. Мүмкін кейін, біраз уақыт өткеннен кейін, басқаша бір қимылмен келтірсең болатын шығар, бірақ мынау мүлдем келмейді саған, деді. Жарайды, барлығы түсінікті. Енді әнді қоя салайық, биді қоя салайық, бейне баянды да қоя салайық. Алдабай тобының өзі қайда? Жоғалып кетті ғой осыдан деді. Қазындаймыз. Қазындаймыз. Келесі сұраққа кезек берейік. Мадина сатып па? Мен сізді жақсы көремін. Қырған мектеп студиясына сабақ аламын. Сияқты әнші болғым келеді. Құдайым, жылама, жылама. Жылама, боласың, әрине боласың. Жылама, жаным, жылап қойдым. Әнші келе ғой сахнаға, келе ғойш, кел, кел, сахнаға алып келіңізші. Қошеметпен шығарып салайық. Әнші болғым келеді деген ниетімен сахнаға жылап отыр. Әнші болғым келсе жыламау керек. Кішкентай қыз ау. Анасына барам дейді. Жарайды, кішкене қорқып шошып қалған шығар. Менің ойымша әнші болатын сияқты. Өйткені таза эмоция, таза осындай көпшіліктің көрерменнің алдына шыққан, әрине шығу оңай емес. Неше түрлі эмоция басыңнан кешеді. Сондықтан да дұрыс, менің ойымша болады, болсын. Осы жердегі барша көрерменнің батасын алды деп ойлаймын. Рахмет. Сәлем, Мадина. Сіздің психолог екеніңізді естідік. Ендеше психолог ретінде біреуге кеңес беріп көрдіңіз бе? Сізге көмек керек пе дейсіз? Сізге бірдеңе керек болатын болса, психологиялық тұрғыдан. Сіз сахнан сыртына келіңіз қазір. Біз оңаша сөйлесейік. Мен сізді зерттеп жіберейін. Бағасы қанша болады? Сеансы, бір сеансы. Мүмкін, жерде барғысы келетін адамдар бар шығар. Менің өзім де барып қалуым мүмкін. Ерке, біз екеуміз онсыз да сырласып жүрміз күнде. Бірақ мына кісі келсін, ол бағасын келсе жатамыз. Ай, бәрекет. Мен сізді қатты жақсы көремін. Менің сізге сұрайтын сұрағым, сіз менің аты жөнім Садуақасова Мадина екеніне сенесіз бе? Мәссаған. Мадина Садуақасова. Негізі Мадина Садуақасовалар біз бармыз, көппіз. Сенем, неге сенбеске? Аты жөнің? Мадина Садуақасы. Неге айтып отырмын? Керемет. Керемет. Лаура Айтбайынан көріп тұрмын. Қазақстан дауысы жобасының қатысушы. Сәлем, Қазақстан. Сәлеметсіз бе, Мадина. Сізді көрген өте қатты қуаныштымын. Бүгінгі концертіңіз өте жоғарғы деңгейде өтіп жатыр. Қарақат құрбыңыз сияқты, сол қарақат құрбыңызға ілесіп, тағы да бірнеше кішкентай білдіршіндерді дүниеге әкелу ойыңызда бар ма? Ренжімейсіз бұл сұрақ. Мынау қандай сұрақ өзі? Қазақстан дауысы жобасына қатысты ма болатын сұрақ па десем? Негізі ешқашан да дүниеге бала келуді алдын ала нақты айта алмайды екенсің. Ол бір жоғарыдан келетін бір ерекше бір сый. Ол қай кезде келетін, қай кезде болып қалатын, оны бір жаратушы ғана білетін сияқты. Және де менің ойымша оның барлығы болатын сияқты. Өйткені мен үнемі осылай халықтың ниетін, бір тілегін сезіп жүрем. Сондықтан да менің ойымша да осы менің сол ана болғанымның да осы көпшіліктің бір батасы шығар. Көпшіліктің бір тілегі қабыл болған сияқты. Енді болашақта көре жатармыз, біле жатармыз.
Бұйырғаны болады, я, Мадина ханым? Әрине. Сүртіп алдым жасырым, сүйем деген сөзіңді. Неге жаным ұмыттым, сағындым қой өзіңді. Сәулесінде өміттім, келші бірге тербек. Тәтті қиял сезімді, ғашық жүрек аймала. Аяласын өзіңді. Жаным сөзіме қабыл алшы сыйлаймын бәк сезімді өзіңе кетпе менің қасымнан сырласайық оңаша сәл кешіксе сағынған балшырымды күн қайда келші бірге жанымда жүрші жанымда бақыт сыйла бәрбір таңыма.
жүрші жанымда, жүрші жанымда, бақыт сыйла бар бір таныма. Көп-көп рахмет, болшы жанымда. Айдарбектің жаңа әні, келесі ән. Армандар орындалады деген ән. Расында да бүгін менің үлкен армандарымның бірі орындалды. Әнші болу. Осылай көрерменнің алдында өнер көрсету. Тілектер қабылдау. Сын есту. Бұл да арман. Расында әнші үшін. Сондықтан да мен тағы да үлкен алғысымды білдіргім келеді. Алтын уақыттарыңызды бөліп, Сәлем Қазақстан жобасына келіп, Мадина Садуақасова мен жүздескендеріңізге. Көп-көп рахмет сіздерге, жүректеріңізге, ықыластарыңызға. Армандар орындалады. Сіздер үшін қабыл алыңыздар. Кәнеге көмелдірек, қолдар. Жастар, жастар, көрінбейм сіздер. Қолдар, қолдар. Армандарымызға жете берейік. Көп-көп рахмет сіздерге. Көңілдерде күлімдесің, жапаған.
Hoşum ötürünüz. Ұлттық арнада сәлем Қазақстан. Және де бүгінгі бағдарламамыздың қонағы Мадина Садуақасова. Ал енді құрметті көрермен, өкінішке орай осындай кереметтей концертіміз аяғына жетіп қалды. Енді бүгінгі кеш өте керемет өтті, жоғары деңгейде өтті. Мадина, енді осы кеш сенің есіңде мәңгілікке қалады деген ойдамыз. Және де осы кештен саған естелік. Ұлттық арнаның атынан, Сәлем Қазақстан бағдарламасының атынан арнайы кубок табыс етеміз. Көрерменге өздеріңіздің тыңдармандарыңызға жүректен шыққан ыстық лебіздеріңіз болса, тілектеріңіз болса, мархаба. Менің енді алғысымнан басқа ешқандай сөзім жоқ. Осы сахнада тұрған менің әріптестерім Қарақат, Ерке, Олжас жігіттер, қыздар, бишілер, музыканттар. Бүгін әдемі кездесу болды. Ыстық ықыластарыңызды, жүректеріңізді, махаббаттарыңызды, тіпті сыни көздеріңіздің барлығын мен сезініп отырдым. Өйткені біз тек қана сіздермен. Өнер адамдары, біз осылай гүлдейміз, шырқаймыз, шабыттанамыз, әніміз де арғарай жалғасады. Көп-көп рахмет сіздерге, аман болыңыздар. Көп рахмет. Рахмет, Мадина ханым. Бүгінгі кеште сіздермен бірге болған жүргізушілер Данияр Жұмаділ, Олжас Рымбай, және де Ерке Есмахан. Рахмет. Және де өздеріңіздің жарық жұлдыздарыңыз Мадина Садуақасова, Қарақат Әбілдина, қошеметтеріңіз. Сәлем!